Ең тамаша сөз бұл өмірде әке деген. Суыққа бір шалдырмай мәпелеген. Өмірдің соқпағымен өрге тартып, алдымен адам бол деп жетелеген. Тағдырдың кеуде тосып жартасына, біз үшін түскен майдан ортасына. Алаңсыз сауық сайран шалқып жүрміз біз бүгін әкелердің арқасында. Менің анам еді, менің жұмағым, жанарынан жылу төгіп тұратын. Қайран анам бұл өмірден өткелі, болды жүрек сағынышқа тұнатын. Алла алды өзі берген жандарын, тілейміз біз жұмақтан орын болғанын. Туыс бауыр достарынан сұраймыз, дұға оқып естеріне алғанын.